мен жайдарманға келгенде мен демалам. Мә, сағындырған жайдарманның сахнасы ай. Тұрсынбек Қабатовпен сізде қарым-қатынастарыңыз қандай? Есен, елуден, әкесі әзілдің. Клоун, сен соковының жүре бер дейді. Нанай, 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 миллион. Со машинам бит сипай. Машинам бит астынан ұстап көреді. Машинам бит тұрнай, деп ше? Жайдарман, сіз үшін бизнес жоба ма? Полный ЦКЗ, аншлаг. За сколько дней продали билеты? 4-5 секунд. Буквально вчера, нет, позавчера утром уже до обеда бытып қалды. Давно не было такого шоу, такого проекта. Вот қазір соны көріп жатырмыз, қалай болатын. Это вот как экспериментальный. Менің ойымша Жайдарман – это целое движение, да? Я бұл енді негізі бұл сахнадағы ойын дейді. Бұл сахнадағы ойын бар болғаны где-то 10%. 10%, а қалғаны 90% это сахнадан тыс. Бұлар өздерімен бір-бірімен араласады, бір-бірімен үйленіп жатады, бір-бірімен тусовка, бір-бірімен бизнес. Жалпы бұл үлкен қозғалыс, и бұл бір орта. Жайбатыл бұл жайдарман емес, бұл КВН емес, бұл стендап емес, бұл жерде барлығы жиналған. Бұл жерде екі жоба шығады, ол команда боламын, ол программа боламын, ол әзіл бағыттағы бір проект боламын, YouTube жоба боламын, бірақ осылар осы сахнаға, осы топтар сахнаға келіп бір-бірімен әзілмен жарысып. Ол міндет түрде әзіл болмауы мүмкін. Ол бір жаңа вайб дейді ғой. Менің ойымша жоқ, вайб Жайдарманның вайбы ерекше. Қай жағынан? Мысалы, сізді біз орыс аудиториямен көріп жүресіз. Осының ерекшесі қай жағынан? Білмеймін, мен Жайдарманға келгенде мен демаламын. Боже мой, какие люди в жюри. Динара Братжан. Ой, Братжан говорю. Саджан. Слушайте, Динара Братжан, у меня к вам вопрос. Вот если вы с Ляйля Султанқызы подеретесь раз на раз, кто победит? На выборах. Жигули? Жигули демекші. Бейбіт, ты когда-нибудь делал АСМР на Жигули? Я не про машину. Вот так вот. Бұрқ. Бізде үлкен мектеп қой. Бізде сама редактура деген бар. Яғни алдын ала осындай жобаларға өзім дайындейтін дүниелер. Бізде мысал үшін бір, егер оның алдынан бір соққып пайда болып, егер бір негатив шығатын болса, біздікілер оған қарамайды қиыншылыққа. Бізді сырт тастайды, ары қарай басқа жағына позитивпен кете береді. Бізде Жайдарман негізі көп жерде айтып жүрмін, бұл өнер емес, бұл өмір. Это жизнь. Поэтому, например, Марат не может выйти не как Жайдарман. Хотя он Кеша, Марат, они когда играли? 100 лет назад. Да, 2005-жылдары, 2010-жылға шейін ойнап көрген балалар. Да. Ерте қартайып кеткен негізі. Да. Мен даже вот, допустим, чемпиондарды қараймын ғой. Чемпиондарда тоже, да, постоянно возвращаются сахнаға. Қазіргі келетін командалар, қазіргі келетін топтар, бұлар сөздің ашығы өздеріне бір жоба жасау үшін келеді. Болашақта бір нақты өздерінің пландары бар, яғни жоспарлары бар. А бұрын идея үшін келе беретіндер көп еді. Негізі әр толқынның өзінің құндылықтары бар. Құндылық өзгереді. Yeah. Бұрын мысалы үшін 5 жыл, 10 жылда, қазір 2 жылда өзгере береді. Сека Вайн, Жека, Терри Тима, содан кейін кім тағы да? Көп қой. Жахан. Иә. Yeah. Қанат Әлжапаров. Ваш человек? Иә, yeah, иә. Yeah. То есть практически все звезды казахского юмора – это все выходцы Жайдармана. Ол түгіл юмор емес, біраз әншілер бар, біраз әнге қатысты, музыкаға қатысты жандар бар. Кезінде енді олардың бір шығатын алаңы болмаған, соларға мысалы үшін Жайдарман қолдады, көмектесті. Енді секалар бастан аяқ өмір бақи Жайдарман ойнаған жоқ, бір екі маусым ойнады. Жека да сол бір жыл
ойнаған есінде. Теретиман ойнаған мен білмеймін. Өзі айтып атыр, кейін қарасақ, өзі шашы боялмаған ғой. Ол да ойнаған екен. Ондай көп мысал. Енді біз кішкене болса да оларға біз бір мүмкіндік бердік. Ол жерден ол үйренетін нәрсесін үйренді. Өзіне керек нәрсесін алды, ары қарай кетті. Осы блогерлерден сұрап алу керек, мына халықтың вниманиясын қалай ақшаға айналдыруға болады? Так, стоп! Ребята! Нам надо меняться! Смотрите, какие люди сидят в зале! Нам надо играть на платеже... Нам надо играть на платеже свободную игру. Жайдарманда қандай тақырыпқа әзілдеуге болмайды? Барлық тақырыпты әзілдеуге болады. Точно? Иә. Ол жерде ешқандай шектеу жоқ. Бірақ енді әзілдегенде де орнымен әзілдеу керек. Мысалы, сен ұрысың, сен оңбағансың деп айтатын болса, ол енді заңды бұзған болып шығады. Жеке басқа тиісу. Енді ондай сәттерде кездесіп жатады. Ал енді саяси тақырып, немесе бір билікке қатысты жаңағы сіздерге шектеу бар ма деген ондай шектеу жоқ. Бізді қолдаған адамдарға, мысалы, партия қолдасын, әкімдік қолдасын, біз ол жерде шығармашылыққа ешқандай тиіспейсіздер деп сондай алдын ала келісімді алып аламыз. Сонда аласыз, иә? Иә. Мысалы, Аманат партиясы спонсор болса, онда айтасыз, Аманатқа тиіспеңдер. Жоқ, ондай жоқ. Егер орнымен болса, неге тиіспеске? Ешқандай не жоқ. Жалпы қазақта айтады ғой, әзілің жарасы атаңмен ойна дейді. Яғни атасымен ойнау үшін оған интеллект керек. Просто шығып алып, жай ғана жаңағыдай ахаху-сахаху деген ол болмайды. Сондықтан да әзілдің де өз орны бар. Мен Жайдарман Кэпке келгенде 2020 жыл. 20 жыл. Пандемия болды ғой. Былтыр басталды. Былтыр басталды ма? Былтыр көктемде басталды. Айтпақшы, біз сізге хабарластық. Сіз бірден келісім бердіңіз. Иә. Yeah. Сіз білетін бе едіңіз әлемді? Мен білемін, қазақша КВН бар екен. Yeah. Есен Елекен ағаны білемін. Ал механикасын мен білген жоқпын. Пандемия болды ғой. Содан кейін адам болған жоқ, көрермен болған жоқ. Біз мен, Абунасыр Сериков, Кеша Марат отыр. Содан кейін маған қатты ұнады. Вайб ұнады. Мысалы, маған ол сондай мықты голливудтық фильм сияқты. Потому өйткені мен пирамида ма или дворец независимости кіргенде еще интернет істемейді ғой. Телефонды алып ұстайсың и просто күлесің. Командалар мықты. Сізге қандай командалар ұнайды өзіңізге? Мен мына команда мықты деп айта алмаймын. Маған болмайды ондай айтуға. Маған барлық команда бірдей. Бірақ маған жауапкершілігі бар командалар ұнайды. Мысалы, сағат таңғы сағат 10-да келдесе, сол уақытта келіп алдын ала дайындалған. Бірақ өкінішке қарай жауапкершілігі аз командалар жақсырақ ойнайды, жауапкершілігі бар командалар өкінішке қарай олай жақсы көріне бермейді. Ол сирек өте. Өйткені олар еркелейді, иә? Мүмкін еркелейді. Енді мысалы, кешегі Джей Батлда Жайдарман құрамасы ойнады ғой, Азия Микстің алдында. Солар ойынға 2 сағат қалғанға шейін команда дайын болмады. Біз кәдімгі қорықтық, былайша айтқанда. Бірақ балаларда тәжірибе бар. Соңғы сәтте шықты да, сол әп-әдемі дүниені алып шықты. Қайырлы кеш, Астана! Көңілге қалай! Мәә, сағындырған Жайдарманның сахнасы ай, абай қарашы, мә, мына қарсай баяғы менің іздерім жатыр ғой. Йоу, ала кішкентай Нұрболдың іздерін қара, йоу, білмеймін, Есін аға қайда? Есін аға отыр ғой. Мә, ол кісі отырып кетті міне. Жюриде отыр. Әлі ешкім тексеріп келмеген ғой, құдай. Менің ойымша, Жайдарман осындай алтын есік, да? Сен кіресің, танымал боласың, подписчик жинайсың, YouTube-қа шығасың, монетизация жасайсың.
енді бұл жерде тек мен танымал болуым керек деген адамдар ондай көп емес. Бір ары кетсе 10% шығар. А барлығы бірдей емес. Мысалы үшін белгілі уақытта жұмыс жасап, әкімдікте, прокуратурада, салық комитетінде, басқа да банкте, ішкі істер жаңағы қызметкері болып жүрген, медицинада жүрген адамдар бар. Оларға қатты қызықты емес. Кейбір кешегі сахнаға шыққандардың барлығы бірдей өзінің подписчиктері көп емес. Ондай бағдарлама меніңше қалаулымға келетін сияқты. Яғни ол жерге барған кезде белгілі бір жаңағы не жинау сияқты. Мен енді бұл өзім пікірім, бұл субъективті. Сондықтан да бұл жерде мақсат әртүрлі. Тұрсынбек Қабатовпен сізде қарым-қатынастарыңыз қандай? Жақсы. Биылғы жылы мен екі рет ойындарына бардым. Ол біздің ойынға келді. Хабарласып тұрады. Кешегі ойынға енді түсірілімге байланысты келе алмады. Негізі қарым-қатынас жақсы. Былтырғы жылы кездесіп, келісіп барлығы. Бір енді басқа жұртқа бір солай көрінген шығар бір. Енді бұл жерде қателік басқалардан болды. Яғни екі бірдей бағдарламаны бір телеканалға салған, сол шешімдерге байланысты болған сияқты. Ешқандай не жоқ. Конкуренция бар ма сізде? Жоқ. Сонда бізде Қазақстанда юморда конкуренция жоқ па? Жоқ, ол юморда ол тек қана кітап пен жайдарман емес қой. Бірнеше бағыт бар ғой. Стендап болсын, қазіргі таңда түрлі түсіріліп жатқан бағдарламалар болсын, сериалдар болсын, жаңағы көп қой енді, қазір бағыт өте көп. Ол жерді бір бәсекелестік деп қарауға болмайды. Бәсекелестік командалардың арасында болу керек, бәсекелестік бір командалардың мүшелерінің арасында болу керек. Ал одан кейін шыққаннан кейін, мысалы үшін біз фабрикамыз, яғни бізге келеді, біз оларды дайындаймыз, үйретеміз, фундаментін қалап береміз, ары қарай өздері шешеді. Қай бағытқа кететіні. Сондықтан да Қазақстанда бәсекелестік сериалдар арасында, немесе бір продюсерлік орталықтар арасында, немесе бір продакшндар арасында, немесе стендаптар арасында болмаса, жайдармандағы кітамен оны салыстыруға келмейді, бір аса қатты бәсекелестік деп есептемеймін. Кітада сөздің ашығы керек, соңғы 6 жыл жұмыс жасады ғой, өзіндік қолтаңбасы бар, топ шыққан жоқ. Ол жерге барған топтардың барлығы біздің балалар, жайдарманда ойнаған балалар. Сондықтан да ол егер өзінің командаларын шығарып, өзіндік бір бағыт алатын болып, сөйтіп бәсекелестік болатын болса, онда әңгіме басқаша. Қанат Әлжапаров болды ғой жай батылда. Ол как раз КТА-да жұмыс істейді. Жоқ, ол КТА-да жұмыс істеген жоқ. КТА-да ол Қазылар алқасының құрамында ғана болды, сосын бір-екі арнайы жобаларда ойнаған шығар. Негізі Қанат 2006 жылдан бастап ол жайдарманда ойнаған. 5 жылдай ойнады, арнайы жобаларға келіп тұрды. Жоғары лигада ойнады, премьер лигада ойнады. Сондықтан жайдарман сонда мектеп қой, иә? Иә, мектепте қарауға болады. Қарапайым бала ең бірінші бастап ол команда құрылуы, ол командамен бір жаққа баруы, тамақ сатып алады, тамақ істеуі мүмкін, бір жерге орналасады. Ол отбасынан, үйінен шыққаннан кейін ол өзінің жаңағы өмір сүруі деген бар ғой. Сондықтан спонсорға барады, ол жерде сөйлесуі бар. Ең бастысы редактура. Осы редактурадан, сама редактура дейді, егер осы редактурадан нақты өткен адам болса, ол өмірде ешқандай негатив болмайды. Себебі ол, мысалы үшін, 20 әзіл алып келеді, оны тек қана біреуін қалдырып, түнімен сол әзілді дайындап, басқаша келгенде, ол осы қиындықтың бәрінен өтеді. Яғни өмірдің біраз сатысынан өтеді. Ертең басқа жерге жұмысқа барған кезде оған сен жұмыс қалмаймын, сен мынау өтпейтін кезде онда негатив болмайды. Себебі ол білет, басқа оның жолы бар екен. Сондықтан да біз өмірге үйретеміз. Есен аға, менің байқауымша Зеленский, Қоянбаев, Сабуров, Ренат Балғабаев Фейсбукте, Азамат Мұсағалиев, бүгінгі жұлдыздар, олар бұрында КВН-шік болды. Сонда КВН креативті болу үйрете ма? Иә, енді бұл жерде бірнеше бағыты бар, тек қана креативті болу емес. Мысалы үшін Зеленский кезінде үлкен бір шығармашылыққа байланысты оның орталығы болды ғой. Сол арқылы өзінің еліндегі жағдайға байланысты бір дұрыс жаңағы
ел қалыптастыруға өзін ұсынып, қазір сол бағытта жұмыс жасап жатыр. Бұл жерде әрине креатив бар, дегенмен жасап жатқан жұмыстарына олар кәдімгі шын сүйіп және бір сондай ортақ қалыптастыруға жұмыс жасайды. Ол айтып отқан мысалдарыңыз енді қазіргі действующий, қазіргі алаңда жүрген адамдар ғой, қоғамда. Бұдан басқа мысалдар өте көп келтіруге болады. Мысалы үшін Әзербайжанның мәдениет министрі болған адам бар. Ондай-ондай мысалдар өте көп. Бізде ең бастысы бір әділ шешім шығаратын, сондай келген балалар сайысқа түскен кезде өзінің нақты бағасын алатын сондай орта қалыптастырдық. Содан кейін барып бізге сенеді. А бізде басқа жерлерге барсаң, басқалармен ондай жамандай алмаймын. Енді осы жерге келген кезде олар өзіне бір лайықты бағасын алады. Ерекшеленеді, яғни не керек екенін сезеді. Артық бұлай шуатып жүретіндерді ұнатпайды. Сондай жандар бізде көп. То есть олар біледі, халыққа не керек екенін. Халыққа не керек екенін. Қазіргі таңда мысалы үшін касса жинап жатқан фильмдердің барлығының режиссерлары, продюсерлері осы КВН-ге шыққан балалар. Сценарийін жазып жатқан сол соңғы кезде осы толығымен біздің жайдарманшылар. Әрине оны біреулер даттауы мүмкін, біреулері мысалы үшін сынайтуы мүмкін, бірақ дегенмен олар халыққа не өтеді, нені қажет етеді және шеңберден шықпайды, соны ұсынады. Есен елуден әкесі әзілдің. Молодец, красавчик, жүргізуші бүгін кім? Еңкін манау қуаныш тойының ұтық тауға келіп тұрған түрі. Ақ көлек деген, көк көлек деген құрбыларымда бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастасарымда бар. Ақ пакетменен, көк пакетменен сарқындарымда бар. Алағайым бітті сау болың. Өткен ойында құтқарушылар маған қатты ұнады. Құтқарушылар – это самый настоящий пожарный, спасатель. Олар сол жерде жұмыс жасайтын да? Да, олар жұмыс жасайды, и при этом они на сцене, да? И они звезды, с ними фотографируются, то есть там у них есть фанаты. По большому счету, любая компания, любая организация может отправить к вам свою команду, да, играть в КВН. Енді одан басқа өте ондай мысалдар өте көп мамандыққа байланысты. Ұстаздар ойнады, салық комитетінен ойнады, түрлі-түрлі әскери оқу орындарынан ойнады. Былайша қарағанда қазіргі уақытта медиа, жалпы кез келген организация, ұйымға, компанияға өте керек нәрсе. Мысалы, қазір бұрынғыда емес бір телеканалға күтіп отырмайды. Егер сенің қолында гаджет болатын болса, сенің басында идеяң болатын болса, олар өзінің мүмкіндіктерін пайдаланып, затын сатуға, өзінің жарнамалауға, насихаттауға болады. А жайдарман осыған өте керек алаң. Бірақ менің байқауымша, кейбір командаларда прям спонсор жоқ, ақша жоқ, оның бәрі көріп тұр. Почему не поддерживают? Енді оның бәрі бірден келесі алмайды, оған уақыт керек. Жаймен уақыт керек. Қазір енді санасы жатыр. Оны бәріміз тез болғанын қалаймыз, бірақ оған уақыт көп кетеді. Бүгін қазылар арқасында кім болады? Менімен бірге. Қазылар арқасында сіз боласыз, сосын Әбу Насыр Серіков, сосын Бейбіт Әлібековтен сіздің әріптесіңіз болады. Иә, менің досым. Иә, сосын мен өзім отырам бүгін. Бейбітті неге шақырдыңыз? Біз қазақ тіліндегі аудитория, жалпы қазақ тіліндегі аудиторияның бір деңгейіне жеттік. Бізді қазақ тілді аудитория таниды, сынайды, қарайды, біледі. Бізде Қазақстанда өкінішке қарай ма, бақытқа орай ма екі тілді аудитория. Қазір соңғы кезде өзіңіз жағдайды беске білесіз, геосаяси жағдай бар, басқа да жағдай бар. Бұрын мен негізі тек қана қазақша болады деп ойлайтын, негізі біз осындай танымал адамдарды әкелу арқылы орыс тілді аудиторияға да өзімізді таныстырғымыз келеді. И бейбіттерді біліп жүрсің, оның уда ортасы бар. Қазақша әзілдер ол басқаша. Это вообще другой юмор, басқаша юмор. Айтпақшы, сізді әзілдеп атасыз, қабылдайсыз ба? Мен қабылдаймын, өйткені сама ирония болмаса, онда вообще адам... А сіз туралы әзіл айтпаса, сіз
мен туралы әзіл айтпады деп ренжіп қалуыңыз мүмкін бе? Вообще-то постоянно мен туралы айтады. Онда келесі ойынға айтады. Менің мысалы жасымды. А сізге әзіл айтқанда сіз өзіңіз ренжімейсіз ба? Жоқ. Ешқашан? Жоқ. Да? Деңгей болса неге қабылдамасқа? Енді деңгейі жоқ нәсілді командалар әзілдей бермейді. Онда тұрған не бар? Ал қоғамда ше мысалы сізді вот вас серьезно воспринимают или вот все-таки вам приходится бороться со стереотипом, что вы КВНщик? Өкінішке қарай, я бізді бір арзан қол, кейде пікірлерді қарап отырсың, да, клоун, сен со КВН-ің жүре бер дейді. Негізі мен өмірде жалпы қоғамда болып жатқан жағдайлар менде алаңдатады. Мен өте қатты алаңдатады. Кейде менде кетіп қалғым келеді, менде айта аламын, менде ол ортаға шыға аламын негізі. Оған мүмкіндігім бар. Бірақ дегенмен мына балалар өсіп келе жатыр, бұларға бағыт беру керек. Мысалы, қаншама бала өсіп шықты. Ең бастысы ешкімге қол созбайтын, ешкімнен нан жемейтін, оң мен солды танитын сондай ұрпақ өссе деймін. Сондай балалар пайда болса. Вот это наша миссия. Но мне нравится, что Жайдарман все время приходят молодые, да? Просто школьники играли там, да, в 16 лет. Это же классно. То есть они играют там с чемпионами. Енді бұрын тек қана стандартты командаларды ала беретін еді. Қазір кішігірім біздің пиар компанияда біздің осындай өздерінің жаңағы ақылдарын айтады. Бұл жерде мысалы үшін әлеуметтік желіде TikTok деген әлем бар. Ол жерде жаңағы жас командалар сол жерде танымал. Instagram, YouTube, әртүрлі. Мысалы үшін біреуі жаңағы нестандартный әзілді айтады. Осындайларды жинақтап, әртүрлі бағытта алып келіп, біз қоямыз. Содан қалып өз таңдайды. Есен аға, мұның бәрі ЦКЗ Қазақстан. Бұл жерде 3000 да, по-моему? 2700, енді 3200, бірақ мына жағы алынбайды енді. А, хорошо. Сахна, LED-экран, техника, Азия Микс. Қанша тұрады? Бюджет қандай? Нанай миллион. Шамамен 60-тан асады. Одна игра 60 миллион? Да, осындай жоба. Осындай жоба? Да. 60 миллион? Да. Ақшаны қайдан алас? Ақшаны достарым көмектесет, инвестор тартамыз, сунамыз. Жоғар лигаға кішкене жаңағы көмектесет, әкімдік, министрлік тарапы болсын, қазір биыл министрлік көмектесіп жатқан жоқ. Партия көмектеседі, соны жинақтап алып келіп осылай ұйымдастырамыз. Қазылар алқасында біз танымайтын адам отыр мысалы. Кім телефонда YouTube жоқ, айтшы? Бейбіт Кушкалиев па? Бейбіт Қорған. Бейбіт Қорған кәдімгі. Айтса кім? Ой, Бейбіт Алибеков деген, мына кісі мысалы танымайды бізді. Бұл кісі жүреге отыратпай не жұмыс істейді, неме айналысады бұл? Бұл немен айналысқанда бұл машиналар бар ғой. Сол машинаны бүйтіп сипайды. Машинаны бүйтіп астынан ұстап көреді. Машинаны бүйтіп тырнайды деп ше. Сондай. Ей! Иә? Машинаны ма? Яда енді машинаны. Тоба, тоба. Ай, сен шатасып тұрған шығарсың мағжан, ей? Ой, машинаны... А, бойдақ па? Жоқ, бойдақ болғанда ол үшін бай біреу ғой. Ақшасы көп десе? Ақшасы көп адамдар сондай болып қалады өзі. Халыққа сіздердің жаңа форматтары ұнап жатыр. Жайдарман Кэп, Жай Батыл. Бүгін сағат 1-де, түнде де, YouTube-қа қойыпсыз. 18 сағаттың ішінде 300 мың просмотр жинапсыз. Қалай ойлайсыз? Неге? Сөздің ашығы осыдан бір 10 жыл бұрын бұл нәтиже одан да көп болатын. Ол кезде өте жақсы қабылдаулар болатын. Соңғы бір 2-3 жылдың көлемінде мына карантинге байланысты жалпы біздің елде юмор көру азайып кетті. Мына қаңтар оқиғасына байланысты 2-3 ай мүлдем әзіл қабылданбай қалды. Көбінесе негатив көбейіп кетті. Содан кейін жемендеп қазір қалыпқа келе жатыр. 18 сағатта 300 мың просмотр аз? Бұл енді салыстырмалы түрде жақсы. Салыстырмалы түрде жақсы. Бұл өте жақсы деп айтуға келмейді. Бірақ менің ойымша бұл... Сонда қанша? Миллион просмотр должно быть за 19 часов? Жоқ. Жақсы бұл.
жалпы біздің қойып отқан мақсатымыз кемі 1 миллионнан астам қаралым болған дұрыс. Соншама күш, соншама танымал адамдар ойнады, әртүрлі бағыттағы балалар ойнады, әртүрлі кезеңнің адамдары ойнады. Сондықтан да бұл жерде көрермен тек қана жайдарман емес, сонымен қатар біз ойында мына Азия Миксті ұстық, орыс тілді аудиторияда келіп жаңағы араласып жатыр. Неге бұл жай батылды не үшін жасадық деген сұрақтар туындауы мүмкін. Кеше на әлеуметтік желіде, YouTube-та біраз, я, ренжіп жатыр, бұл жалғыз ғана қазақ тілді жоба. Бұл жайдарман емес. Бұл жай батыл. Бұл өз алдына жасалынған жоба. Басқа. Жайдарман өз алдына жүріп жатыр. Жай батылға біз тек қана жайдарманның командалары емес, сонымен қатар алыс жақын шетелден, біздің еліміздегі түрлі жобалар, себебі жайдарман өзінің миссиясын толық жетті деңгейіне. Енді бізді көбірек тану үшін орыс тілді, елімізде орыс тілді аудитория бар ғой, соларды көбірек тартып атымыз. Қазылар алқасына мысалы үшін сізді былтыр тарттық, сіздің де орыс тілді аудиторияңыз бар. Мысалы, осы соңғы ойында Бейбіт Әлібеков отырды. Мысалы, Бейбіт Әлібековті біздің балдардың көбісі білген жоқ. Бұл кім деп сұрады? Бейбіт мен сұрады. Ойында бір қызығы, бір сөздің ашығын айтайын, біз нонсенс бұл. Біз, мысалы үшін, таза қазақ тілді аудитория мен таза орыс тілді аудитория бір-бірін танымайды. Қалай ойлайсыз, неге? Себебі біз бір қоғам емеспіз әлі күнге шейін. Қиын. Сондықтан мен де кезінде, мысалы үшін, өзім қазақша сөйлемейтін адамдарды көрсем, мен түсінбейтін едім. Мен сенбейсіз. Мен сенбей емес, менде бір не болатын еді, түсінбеу және жек көрдім деп айта алмаймын, бірақ менде кішігірім негатив бар еді. Сөздің ашығы осыдан 10 жыл бұрын. Бұл қалай? Өзі қазақтар, неге олар өздері қазақша сөйлемейді деген. Енді олардың сылтаулары бар жаңағыдай. Балабақшада, мектепте деген сияқты. Бірақ әзірге біз бір қоғам болуымыз керек. Бізге міндетті түрде білу керек. Қалай ойлайсыз, жайдарман байланыстыра ма бізді? Өйткені мен шала қазақпын. Жай батыл байланыстырады. Жайдарман. Әзілде жоқ, жайдарман енді ол таза қазақ тілінде шығып атқан жоба. Біз оны көп араластырмаймыз. Вот жай батыл оның миссиясында осы қарастырылған. Біз осыған күш саламыз. Кеше мысалы үшін көптеген көрермен келді. Енді бір 10-15% болған шығар. Олар жайдарманды көрді де, олар басқа пікірде қалды. Біз мысалы үшін сол жөнінде зерттеп жатырмыз қазіргі таңда. Олар бізде осындай дүние бар екен ғой деп алғаш рет көріп атқандар бар. Сіз түсінесіз бе, біз бір елде тұрамыз. Менің өзім кейбір мысал үшін орыс тілді танымал жаңағы бір бағытта жүрген адамдарды біле бермеймін. Себебі менің Бейбіт Әлібековті сізге кім айтты? Жоқ, білесіз, бірақ кім айтты? Әлібековті шақырыңыз деп. Мен өзім осы идеяны ұсындым, продюсерлерге айттым, шығыңыздар, алып келіңіздер. Бұдан басқа біз болашақта мысал үшін Илья Ильинді алып келдім. Бейбіт менен сұрайды. Динара, почему эта команда называется Бахтияр Тайлықбаев? Ол Бахтияр Тайлықбаевты білмейтін ба сонда? Бахтияр топ уровень. Я Рудный кричали. Ребят тоже давайте поддержим. Но красавчики. Ярик, казахи после Бахтияра не заходят, но заходит Рудный уверенно. Есен аға, сіз және Тұрсынбек Қабатов случайно қазақ юморына приватизация жасап алған жоқсыз ба? Мен өз басыма жауап берейін, Тұрсынбекке жауап бере алмаймын. Менде ешқандай приватизация жоқ. Енді маған келетін балалар ең бірінші келген кезде ол мүлдем мәзілге ауылы алыс, енді-енді бастап атқан балалар. Біз олардың сахнада қалай тұру керек екен, қалай сценарий жазу керек, қалай спонсор іздеу керек, барлығын үйретеміз. Сосын кейін бір өзінің толады ғой, барлығы жаңа чемпион болады, чемпион болмаса да бір белгілі уақытта келген кезде олар өздері қоштасып кетіп, жоба ашатындары жоба ашады, өзінің мамандығы бойынша кететіндер өзінің мамандығы бойынша кетеді. Сондықтан біз ешкімге жаңағыдай бізде жұмыс жасаң да бізден артық кетпендер деген ой жоқ. Егер ертең мысалы да Нұрлан Қойымбаев или басқа адам мен тоже осындай жоба ашамын деп жайдарман сияқты тоже командаларды жинаем деп қазақша ой ол бай ғой, оны жасап жүрген мысалы киносымен қатар алып жүру өте қиын болады. Сосын бір
Нурлан емес басқа адам болса. Ақшасы көп. Әңгіме ақшада емес. Әңгіме ақшада емес. Әңгіме ортада. Қаншамасы ашылды. Бір ойын жасап, бір жыл жүріп, танымал әншілерді ашты кезінде, партияда ашты. Тұрсынбек өзі бір 6 жылдай жүрді. Мысалы, әлі жасап келе жатыр. Бұл оңай жұмыс емес. Бұған деген бұны ұйымдастыру бар, бұған жаңағы демеуші табу бар, сахнасы бар. Бұл бір-екі адаммен ғана емес. Бұл, мысалы, биылғы маусымға 170 команда келді. 170 команда? Иә, биылғы маусымда біз 100 команда келеді деп ойладық. А ең көп келген команда 2019-да 235 команда келді. Тіркелген 600-ден астам. Ол әр команданың әр лигада ойнауы, ол жердегі ұйымдастыруы, бұл Қазақстан КВН одағының бүкіл Қазақстандағы өкілдерінің жұмыс жасауы, бұл үлкен жұмыс. Егер соған шыдайтын болса, ешкімге қарсылық жоқ. Не дейсің? Енді кімге айтып тұрмын? Тіке қарап тұрған жоқпын. Ой-ой-ой, естаға жан, әкем, әкем, кешірім сұрай. Бұған ше кроссовкының удары керек те ма? Удары емес, угары келіп тұрған маған қайырлы кеш жастар! Сіздің өміріңізде ең маңызды жұмыс, иә? Басқа жұмыс жоқ қой сізде? Басқа да жұмыстар бар, бірақ енді біз бұны жүйеге келтіріп қалғанбыз. Қандай жұмыс? Құпия десең, әрине бір зерттеу жұмыстары бар, ол раса бір қатты не емес, күн көру керек қой. Аналитика? Иә, жастарға байланысты. Аналитиктан жазасыз? Иә, иә. Кімге? Сұрайтын адамдарға. Мынау бар, мынау бар, барлығы сұрайды ғой. Өйткені Жайдарман ол үлкен аудитория. Жайдарманда бізде сөздің ашығы керек, бұл жерде анализ жасауға өте оңай. Қай бір жылы, 2019 жылы осы жаңағы жастар зерттеу орталығынан адамдар келіп, 600 адамнан опрос сұрады, яғни, мұндай-мұндай сұрақтармен. Шынайы жауап алды. Сол кезде олардың көздері бақырайып кетті. Шында да осындай ма деді. Ол жерде жаңа тілге байланысты, шетелге кетуге байланысты, жалпы жастарға байланысты. И содан кейін басқаша көзқарас пайда бола бастады. Жалпы мен кез-келген дүниені алдын ала зерттеп, сол дүниені өткеннен кейін тағы да зерттеп, біткеннен кейін Алтайдан кейін тағы да зерттегенді жақсы көремін. Менде нақты мамандары аз. Бізде көп жағдайда елімізде жасалатқан шаруалар анализ жасалынбайды. Алдын ала жасалынбайды. Не үшін керек екенін білмейді. Мысалы бір Венгрияда немесе бір Люксембургта жасалған дүниені ақбілетті бізге сала-салады. Ол біздің метеоритетімізге келе ма? Ол ауылдың қазағы оны қабылдай ма? Қаланың қазағы қабылдай ма? Петропавлдың қазағы қабылдай ма? Адамы, Жамбылдың адамы ол қаралмайды. Бізде әр түрлі орта. Жаңа айтып отырмыз ғой, бізде бір орта жоқ. Мен осыны айтсам, кейде бір жек көрінішті болам. Ол өтірік емес. Мысалы үшін, еліміздегі кейбір дүниелерге, саяси оқиғаларға тек қана қазақтар ғана қатысу керектігін түсініп қалып басқан. Неге басқа ұлттар да араласпайды? Неге олар бір квартирант сияқты тұрады? Олай болмау керек қой. Олар біз бір-бірімізді түсінуіміз керек қой. Кеше мысалы Ресейден келіп жатқаннан кейін бір кішігірім картинкалар көріне бастады. Олар өздері де сезіне бастады мысалы үшін. Бұл енді сондай оқиғаны күтіп отырмауымыз керек қой. Біз зерттеп, біз бір-бірімізге тарта беруіміз керек. Жайдарман, сіз үшін бизнес жоба ма? Жоқ. Бұл менің өмірім. 2017 жылы бір үлкен қаржылық қиындық болды. Былтырда мысалы телеарнамен келісімге байланысты біз мысалы биыл қайтып шығып жатырмыз. Қайта мен жан жақтан достарым бар, мені қолдайтын азаматтар бар. Осы, мысалы үшін, әр командаға кейде шығып, жаңағы достарыма шығып, демеуші іздеп жатам, шақырып жатам. Сосын не үшін жаңағы шақырып жатам, сол мысалы жақсы топтарды алып келу керек, көрсету керек, ұйымдастыруға көп уақытымыз кетіп қалады. Мен шығармашылықпен айналыспаймын. Мен сол ұйымдастыруға қаржы іздеумен уақытым кетіп қалады. Жайбатылда не үшін істегеннің тағы бір вариантын айтайын. Біз Жайдарман тек қана қазақ тілді ортада қалып қойдық. Балалар қазақ тілді, мысалы үшін, контент жасайтындар көп ақша таба алмайды.
А біз сол орыс тілді аудиторияны алып келіп, екеуін араластырып, со, мысалы үшін, кішкене қаржы тауып жасап атқан контенттен бір жаңағы монетизация жасап, кішкене үйренуге де бір жағы сол үшін де жасап атамыз. Маған ұнағаны Бейбіт Әлібеков не істейді десе, ол машинелерді сипай дейді. Сипай, тұрмай. Иә, ол АСМР ғой. Вообще-то, мысалы, тура сондай контент қазақша жасаса, ол да залетит. Сіз түсініңіз келе ме қазақ тілді қоғамды? Конечно, сізде мен постоянно қызығушылық коллаборация. Қазақ қалай пайда болды сізде? Мысалы, бұрынғы осы уақытқа шейін, 2-3 жылға шейін тек қана орыс тілінде шығатын едіңіз. Мен 2017 жылда ұлттық арнаға келгенде, ұлттық арна тек қана қазақша ғой, мен эфирге шыға алмаймын, өйткені қазақ тілім жоқ. Мен тек қана студия, ребрендинг жасадық, иә. Сонда мен кіріп кеттім ғой, прям жұмысқа. И маған ұнайтыны, әріптестерім қазақша бір-бірімен сөйлеседі да, маған қарап, Динара, ты вот так вот сделай, я говорю, неге мен қазақша сөйлемейсіңдер деп ұрыстым. Олар, ну ты же не понимаешь, мен түсінем дедім. Содан кейін мен өзім қазақ тілін үйрендім, мақсатты қойдым, мен қазақша сұхбаттарды жазамын деп. Өйткені орысша қонақтарым постоянно, то есть одни и те же люди. Ал қазақ аудиториясына қарасам, о-о-о, менде там поле не паханное. Тек сол үшін ғана ма? Жоқ. Жоқ, мысалы, сізде жаңарқада жазып жібересіз ғой, жаңарқада мен туысқандарым бар, менде ол жерде қазақ орта бар. Яғни сіздің ата-анаңыз, атаңыз қазақша сөйлейді. Әрине, әрине. Сонда бір сізде бір жауапкершілік пайда болды ма сонда? Қызығушылық болды. Бірақ есік жабық болды. Енді қазір сізге ашық. Кішкене ашық. Кішкене ашық, иә. Жайдарман көмектесіп отыр ғой. Көмектесіп жатыр, иә. Өйткені, мысалы, все равно сынап жатыр. Неге? Жоқ, сынадан қорықпау керек. Мен қорықпаймын. Мен оған даже қарамаймын. Өйткені мен білем, пока мен оларға қарап, мен вообще точно үйренбеймін. Ал мен қазақша сұхбаттарды жазып жатырмын. Сіздің таныстарыңыз бар ғой, енді әріптестеріңіз бар, орыс тілді. Олардың ойлары қалай жалпы? Олар да қазір қазақша үйреніп жатыр. Болғысы келеді. Мысалы, Бейбіт Әлібеков, Алишер Елікбаев. Жәншер бұрыннан қазақша жақсы біледі негізі. Бірақ ол мен бір рет оған әлеуметтік желіде жазған, негізі мен бәрі сынайды деп қорқады. Ол одан қорықпау керек. Ол сынайды. Шамалыдан кейін оған үйреніп кетеді. Жақсы. Кім еді бұл? Жігіттер, сендер мені танымадыңдар ма? Мен Ерлан Қасымжанұлымын ғой. Ой, қазір анау Жигули Дайрабайды жаттаймай айтқан кезде сен де бір атын тиқат етіп қоймадың ғой. Құрметті қазақстандықтар, қадірлі отандастар. Мынау кім? Ерлан! Ерлан ғой мынау! Назарбаевтың дауысы. Қалай жағдай? Че там? Қалай? Не жаңалық? Не жаңалық болғанда менде жыл сайын 1 декабрьде заказдарым көп еді ғой. Қазір дым жоқ, братан. Сіз өзіңіз критикаға қалай қарайсыз? Бастапқы кезде қиналдым. 2003 жылдары қазір жақсы қабылдаймын. Бірақ енді бұл жерде критика сын деген бір орнымен болса, жай тек айтып алып, мұндай сын бастап кезде... Мысалы қазір жазып жатыр ғой, жай батыл неге орысша деп, неге қазақтар... Енді біз түсіндіреміз, жаңағы ұсыныс айтып атқан, жаңағы әртүрлі пікір айтып атқандарға жауап беріп жатырмыз. Содан кейін сіз мысалы ойламайсыз ба, так, сынып жатыр бізді, онда орыстарды дұрыс алып тастаймыз? Жоқ, ондай болмайды. Жоқ. Әңгіме орыстарды емес, мысалы үшін Ресейде де бірнеше командалар бар, біздің менталитетке келетін, жаңағы туысқан халықтар бар. Бұл жерде тек қана КВН немесе Жайдарманның командалары емес, болашақта бір сериалдың әншілері ойнауы мүмкін, бір ән айтатын, жаңағы өнерге қатысы бар топтар әзілмен сайысуы мүмкін, сондай батылдар болады. Сал, өзіңіз команда жинап кетсеңіз болады. Мен ойладым. Жай батылда мен ойладым. Егер мен Баян мен Аиданы шақырсам, үшеуіміз, төртінші мысалы Ләйлі, да? Айгүл Мүкей, бесеуіміз сондай күшті можна команданы жинап, потом жай батылды можна жинуге. Пояс алып. Неге болмайды? Авторлар бар. Қазіргідей енді өздері жазып, бізде авторлық топ. Біз өзіміз можем жазуға. Не обязательно автор. Онда мәселе жоқ. Взнос керек па? Онда ешқандай взнос жоқ. Онда құрметті Динара Сатжанның көрермендері, Динара өзі уәде беріп отыр. Біз келер жылы
келер алдағы жобада осы топты күтеміз. Жақсы. Уәде бересіз бе? Уәде берем, мен жанап берем. Сонда күшті, өйткені мен Жайдарман командасын, құрамасын көргенде, Азия Микспен шыққанда, чемпиондар шыққанда ол басқа вайп. Олар ойнайды басқаша, иә. Кстати, блогерлер маған ұнаған жоқ. Сізге ұнады ма? Білмеймін, несі болған жоқ. Как будто бы олар все-таки, как будто олардың тәжірибесі басқаша. Ал постоянно ойнайтын КВН-шіктердің, олардың несі паузалары жоқ. Блогерлер, мысалы үшін мен бір күн бұрын көргеннен қарағанда, өте сәт шықты, барынша. Енді олар келер жолы уәде беріп кетті, қайтып мысалы үшін батылға шақырды. Динамика болған жоқ оларда. Енді ол өзіңіздің пікіріңіз, маған ұнады. Атудың құрамында олар екі топ. Мысалы үшін ана үш бала Медетжан, Манас, Асқар, олар мысалы сыныптастар деген басқа бір жобада жүрген балдар, а Мағжан, Жалғас, Ғани олар бұрынғы қазіргі таңда оларда да проект бар. Екеуі қосылды. Менің ойымша, әлеуметтік жерлерге, мысалы, сен әзіл жасасаң, вайн жасасаң, иә, сен монтаждайсың, басқаша, иә. Ал Жайдарманда ол сахна. Дайындық бір-екі күн дайындалған кезде мүмкін басқаша болар. Динара Сатжанның қасына әділ қазы болып отыруға таласып жатқан жүрелер. Ол бір адаммен, бір топпен біз 10 жыл жүрмейміз ғой. Мысалы үшін, биылғы маусымда біз қанша командамен қош айтсамыз. Жаңа командалар келіп жатыр, көз алдымызда шығып жатыр командалар. Сондықтан да оны әдемі білеп, егер сондай баға беріп жатса, көрермен тарапынан, біз үшін қуаныш. Біз белгілі бір деңгейге жеткеніміз, одан тоқтап қалмауымыз керек. Сосын жаңа айтып отырмын ғой, бұл өмір деп. Бұның мысалы балалардың кейбір мәселелері. Биылғы жылы, мысалы, Талдықорған филиалының басшысы, Алматы облысының филиалының басшысы Орынбасар деген жігіт, қаңтар айының соңында мен маусымға келем деп отырған бала аяқ асты ауырып қалды. Қатерлі ауру болды енді. Содан басында бір 25 миллион ақша керек болды. Соны бәріміз жабылып, бір-екі ай жүріп, таза жайдарманшылар жинадық. Маусым ашарда концерт қойдық. Сөйтіп-сөйтіп жинап жібердік, ол барып, Кореяға барып қаралып еді, ол жерде басқа диагноз қойды, и 90 миллион керек болды. И және кешегі Джей Батлдың түскен қаржыны біз соған аударамыз, бір 4-5 миллион қалды. Біз өз күшімізбен жинап жатырмыз. Бұдан басқа қаншама дүниелер жасалып жатыр, мысалы. Оны біз бір жарнамалап, біз міне тамақ алып барып жатырмыз. Міне мындай мысалы кешек пандемия кезінде Жаңаөзендегі балдар, Оралдағы балдар, Семейдегі балдар қаншама жұмыс жасап жатыр да. Жаңағы біз оны бір мақтаны басқаларға насихат жасағымыз келмейді. Біздің қолымыздан келе ме? Жасаңдар. Сосын әр қаланың өзінің енді сол жердегі жаңағы аурасына байланысты, атмосферасына байланысты бас қосатын дүниелер өте көп. Биылғы жылы, мысалы үшін, медиа футбол өте жақсы танылып жатыр. Қаншама жастар бұрын ойнап кеткен, қазір ойнап жүрген, ортадағы бәрі бірігіп, бір туса дейді, бір орта қалыптастырып жатыр. Бізге дәл қазіргі уақытта қоғамға тағы бір жетіспейтіні дұрыс орталар. Мысалы, бала бір жеткіншек жасқа жеткен кезде, ол, мысалы үшін, үйден шығып, көшемен араласа бастаған кезде, балаларға дұрыс орталар керек. Ол тек қана Жайдарман емес. Ол жерге барса көңілді, бір-біріне қамқор болатын, дұрыс мәдениет қалыптастыратын сондай орталар көбірек керек. Ата-ана еш уақытта баласын жаман ортада болған қаламайды. Мысалы, сіз ойындайсыз ғой, балам кіммен араласып жүр, ертең болашақта қалай болады, спортқа бересіз дегендей. Бұл қазақ тілді аудиторияда бұл да үлкен проблема. Мысалы үшін бізде дінге байланысты көп сұрақтар туындайды. Басқа да мысалы үшін әртүрлі бағыттағы олардың дұрыс жаңағы тәрбие алуы, оны
ешкім әкеліп жасап бермейді сөздің ашығы. Ол өзінен өзі пайда болатын орталар. Оған жоғардағылар, әкімдіктелер ықпал ету керек. Себебі идеология жағынан осыны бір дұрыс жолға қою керек. Мысалы, жаңа айтып отырмын ғой, қоғам бізде бір-бірімізді түсінбейтіндігіміздің арқасында бізде көптеген проблемалар шығады. Сол проблемаларды жою үшін осындай бір ортада қоғам белсенділері пайда болу керек. Біз жаңағы бір-бірімізді сынағаннан ешқандай пайда бітпейді. Біз бір-бірімізді қолдауымыз керек. Дұрыс. Иә. Орыс тілді болсын, қазақ тілді болсын, басқа бағытта болсын, ол бір ел. Иә, бір кеше бүгін жаңа Жезқазғаннан келдім ғой. Кеше бір ел деген жоба болды. Ол жобада мен алдында ойлап жүрген бір үлкен нем бар еді, арманым. Қазақстанның әр аймағынан сол жердегі қазақ емес өзге ұлттар бар ғой, солардың құрамасы келіп ойнаса деп. Кеше Жезқазғанда 12 команда жиналды. Өте әдемі өтті. Мен бір кәдімгі сондай көңілді болып қайттым. Бір бақытты болдым. Мен өзі жобаларым болады. Мысалы, осы жобаны 5-6 жыл армандадым. Мына түркі тілдес елдер арасындағы жобаны бір 5-6 жыл сол жүгірдім. Қазір енді барлығы Есенаға деп хабарласады. Соны мысалы үшін Башқұртстанда, Моңғолияда, Қытайда, Татарстанда, Дағыстанда, Қарақшай-Черкесияда, Бішкекте, Ташкентте бәрі жасадық қой. Сөзі әр ойын сайын ана балалардың бір-бірімен араласуы, сол бір жаңа вайп дейді ғой. Сондай ауырда жүрген кезде бір өте жеңілденіп қаласың. Кеше сондай бір кеш болды. Бұйыртса алдағы мына Қарашадағы ойында сол өзге ұлттар арасындағы жаңағы балалардың бір құрама жасап алып келгім келіп жатыр. Енді соған мен спонсор іздеуім керек. Егер спонсор боламын десеңіз, хабарласыңыз. Иә, мына жерге телефон жазсаңыз. Телефон. Сондай бір дүниелер жасаған кезде бір білмеймін, маған бір қиыншылық, қаржылық бәрі ұмытылып кетеді. Мен сол немен жүрмін әлі. Менің өмірім есімде. Есен аға, сізге үлкен рахмет. Сіз үлкен жұмысты жасап жатырсыз, жастарды тәрбиелеп жатырсыз. Через юмор, через әзіл. Маған Жайдарман өте ұнайды. Менің ойымша, егер шала қазақтар, менің аудиториям Жайдарманға келсе, олар қазақ тілін үйреніп, қазақтарды қолдап, да, бір-бірімізді қолдап, точно бір ел боламыз.